Әрдайым өзіңізге көңіл бөліп, күтім жасауды ұмытпаңыз. Бүгін біз картоптың қабығынан жасалатын супер маска, жасартатын беттің сәнін кіргізетін маска жасаймыз. Ол үшін картоптың сыртын жақсылап жуып аламыз және қалыңдау қылып қабығын аршимыз. Негізінде біз картоптың қабығын мұсырға тастаймыз ғой, мұсырға тастаудың орнына осылай қолдануға болады. Картоптың өзінің қабығының сөлі болады, сонында бетке жағуға болады, немесе осындай супер маска жасауға болады. Жалпы картоп пигментті дақтардың кетуін көмектеседі. Пигментті дақтар дегеніміз ол қап-қара болып шығатын дақтар бетке. Олар гормоналды өзгерістер болған кезде, жүктілік болған кезде, күн сәулесінің әсерінен немесе антибиотиктер қолданған кезде шығады. Ал картоп соларды кетіреді, беттің терісін жұмсартып, безеулердің шығуын алдын алады. Сосын бұл маска үшін бізге қолдың айраны қажет, немесе қаймақ қолдансаңыз болады. Мен осылай магазиннің қаймағын қолдандым, 3 қасықтай салдым. Айран бет терісін жақсы тазартады және 1 шай қасық бал қосамыз. Жалпы бал жұмсартқыш, сергіткіш, антибактериалды, тазалағыш, қабынуға қарсы жасартқыш қасиеттерге ие. Оны салондарда әртүрлі рәсімдерге, яғни пилинг, массаж жасауға, неше түрлі маскалерге қолданады. Бірақ егер сіздің балға аллергияңыз болса, оны қолданбай қойғаныңыз дұрыс. Негізінде аллергияңыз болмаса, балды қоссаңыз әсері күштірек болады. Осылай менде табиғи және қаттылау бал, сондықтан араластыру шамалы қиындау, сұйық бал болса да әдемі болады. Осылай айран екеуін жақсылап араластырып аламыз. Біркелкі болу керек міндетті түрде. Араластырып болғаннан соң картопымызды осы ненің үстіне қоямыз. Жалпы бал, ол білесіздер, сұлулықта көп кремдерге де, бүкіл маскалерге де қолданылатын компоненттердің бірі болып табылады. Міне енді осылай картопымыздың қабығын қойып шығамыз. Қойып шықтым. Енді бұл дайын болған маскамызды 20-30 минутқа тоңазғышқа қойып қоямыз. Мұздай күйінде бетімізге жағуға қолданамыз. 20 минуттай тоңазғышқа қою керек міндетті түрде. Картоптың сөлі жаңағы айранмен, балмен араласып, сіңіп, нағыз бетке арналған маскаға айналғанша күте тұрамыз. Міне осылай қойып алдым. Енді осыны қараңыздар, осылай мен қазір қолыма жағып көрсетіп жатырмын. Негізі бетімізге жағамыз. Асықпай осылай массажды түрде төменнен жоғары қарай жағамыз. Көзіміздің айналасына да жағамыз, өйткені картоптың сөлі, айран, ол көздің айналасына қарайғанды кетіруге көмектеседі. Жағып болғаннан соң маска артылса, қолға да жағуға болады. Қолдың жарылғанын кетіріп, нәрлендіреді. Бұл масканы аптасына 2 рет жасап тұру керек.